Достар болады өмірде қылы-қылы, мәдениетті және де өте сыйлы. Достар болады өмірде ақша қуған, көрінетін сияқты бір патша туған. Достар болады өмірде қарапайым, көмектесер ол саған болып қалса кездейсоқ жазатай. Қарамайды ол сіздің ақшаңызға, егіп қойған сан түрлі бақшаңызға. Тілеуіңді тілеп жүрер ол әрдайым, сұрап жүрер досыңның әр күн сайын хал жағдайын. Достар болады өмірде арақ қуған, киім алса, зат алса, шарап ішіп, қателетіп арақ қуған. Перзент туып, әйелі қиналғанда, ұқсайды ау сол бір ұлды өзі туған. Достар болады өмірде бай, қуатты, сатып алар өзен, көл, сай, су атты. Менсінбейді, тәкаппар, мінезімен қарапайым, халықты, жамағатты. Достар болады өмірде еңбек сүйгіш, бойына жақсы амалдап алып түйгіш. Жанұясын асырайын деп ол әрдайым бәрін жасап, аянбай отқа күйгіш. Бір досым бар, жүрсе де алыстағы, болсын мейлі материктің арғы жағы, хабарласып тұрады ол сенімен, болса да телефонның арғы жағы. Өмірде шын дос табу өте қиын, қиын кезде жаныңда болса тағы. Достарың көп болады дәулеттікте, болады кей кездері әулеттікте. Сену қиын оларға сол кезекте, тастап кетер білдірмей бір мезетте. Шын достары бар шығар, ізгіліктің ұрпағы деп ойлаймын тектіліктің. Өмір сүріп келеміз біз бәріміз, арқасында шығар деп ептіліктің. Достар болады өмірде бай, қуатты, сатып алар өзен, көл, сай, су атты. Менсінбейді, тәкаппар, мінезімен қарапайым, халықты, жамағатты. Достар болады өмірде еңбек сүйгіш, бойына жақсы амалдап алып түйгіш. Жанұясын асырайын деп ол әрдайым бәрін жасап, аянбай отқа күйгіш. Достар болады өмірде қылы, мәдениетті және де өте сыйлы. Достар болады өмірде ақша қуған, көрінетін сияқты бір патша туған. Достар болады өмірде бай, қуатты, сатып алар өзен, көл, сай, су атты. Менсінбейді, тәкаппар, мінезімен қарапайым, халықты, жамағатты. Достар болады өмірде бай, қуатты, сатып алар өзен, көл, сай, су атты. Менсінбейді, тәкаппар, мінезімен қарапайым, халықты, жамағатты.